Елімізде АЭС салу электр энергиясын тапшылығын жойып қана қоймай, атом энергетикасын дамытат. Оның мүмкіндіктерін онкологиялық дерттерді емдеу және анықтауға да көмектесет. Алматыдағы ядролық физика институтының ғалымдары осындай пікір білдірді. Олар АЭС салуда қолдау жөніндегі халықтық штаб мүшелері ретінде бүгін Қарағанды облысының тұрғындарымен кездесті. Атом энергетикасын дамыту, АЭС салуды қолдау жөніндегі халықтық штаб ең алдымен аймақтағы зиялы қауым өкілдерімен кездесті. Олар елімізде электр энергетикасының тапшылығын жақсы білет. Қалымдардың болжамынша бұл көрсеткіш бүгінде 2 гигаватт. 10 жыл бұрын болжанған тапшылық жаңа технология, өндіріс, медицина, әлеуметтік сала секілді маңызды тетіктердің дамуына кедергі келтіруде. Бұл бизнеске инвесторлар тартуға да жол бермейді. Энергетика сегодня. Энергетика бұл әр елді дамытуш қозғалтқыш. Атом станциясы үздіксіз электр қуатын шығарып қана қоймай, қауіпсіз әр экологиялық таза болып есептелет. Біз бүгінде елімізге жетпеген электр қуатын Қырғызстан мен Ресейден алып отырмыз. Мысалы, бүгін ашылған кей зауыттар тұрақты қуат көз болмағандықтан ары қарай дами алмай отыр. Сарапшы Евгений Ермаковтың айтуынша, атом энергетикасы Қазақстанға таңсық емес. Алматыдағы ядролық физика институтында атомдық зерттеу реакторы өткен ғасырдың 60-шы жылдарынан бері медицинаға қажетті радиоизотоптар шығарып келеді. Ол обырға шалдыққан мыңдаған адам демдеп тексеруге қолданылады. Дальнейшее развитие атомной энергии. Атом энергетикасын дамыту осы салада дамуға жол ашады. Бізге жаңадан басқа да дәрі-дәрмектер шығаруға мүмкіндік береді. Жылына 3000 адамға диагностика жасап, емдеуге күшіміз жетіп отыр. Бұл үлкен жетістік, ары қарай дамыса азаматтарымызға үлкен көмек болады. Қарағанды экологиясы нашар өңірлердің бірі болғандықтан жергілікті ғалымдар мен зиялы қауым атом энергетикасын дамытуды құптап отыр. Оның үстіне жоспарлы станция ең жаңа үлгіде салынады дейді. Дүрі жүзіндегі атом станциялары көп ол Франция, оның кейін Америка, оның кейін Жапония ғой. Олардың бәрінде осы станциялар 24-ші жылдан бастап, сол құрылысы басталып, соны істеп келе жататын болса, енді ол бірінші поколение дейді, мына қазақша айтқанда бірінші ұрпақ. Ал енді қазір бізде ұсыныс жасап отырған үшінші поколение плюс дейді, ол деп отырғандарыңыз таза, ешқандай мысалға адамның әсерінсіз автономды түрде жұмыс істей беретін станция. Атом энергиясының қандай пайдасы болады, біздің келешек ұрпақтарымызға қандай оның жақсы жақтары болады деген мәселелер талқыладық. Барлық диалогымыз конструктивтік бағытта жүзеге асып жатқан сияқты. АЭС салуды қолдау жөніндегі халықтық штаб құрамына мәжіліс депутаттары да енген. Олар бірнеше топқа бөлініп, өңірдегі қалаларды аралап, ірі кәсіпорын ұжымдарымен кездесті. Тиісті бір үрей де бар, қорқыныш та бар. Әлеуметтік желілердің негізінде қалыптасқан сондай бір пікір де бар. Оны да көріп отырмын. Сондықтан біздің алдымызда тұрған басты мақсат нақты, объективті ақпаратты беру. Бірінші кезекте біздің осы ғалымдарымыз сөйлеп, эксперттер сөйлеп, олар сол объективті ақпаратты беріп жатыр. АЭС-ке қатысты жалпы халықтық референдум 6 қазанда өтеді. Арнайы штаб мүшелерінің мақсаты қазақстандықтарға маңызды шешім қабылдау үшін нақты ашық ақпарат тарату. Айжан Қуаш, Жанайдар Рақымжанов, Астана Таймс, Қарағандыдан.